Қайырлы кеш, құрметті бокс сүйер қауым. Мінекей бүгін әлем чемпионатының 3-ші күнінде 60 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Қарағанды бокс мектебінің түлегі Талғат Сырымбетов жеңіске жету мақсатында қолынан келгеннен аянбады. Оның қарсыласы 2022 жылғы Азия чемпионы Мохаммед Абу Джаджахи, яғни иорданиялық боксшы. Жекпе-жекті көбіңіз көрдіңіздер деп ойлаймын. Көрмесеңіздер, YouTube-та каналда толық жекпе-жек жүктелді. Қысқаша айтқанда төрешілер иорданиялық боксшыны келесі кезеңге өткізіп жіберді. Бірі білсе, бірі білмес, биылғы әлем чемпионатынан бастап апелляция дегенді правиладан алып тастаған болатын. Соған байланысты өз тарапыңыздан әрекет жасап, АИБА-ның жеке парақшасы мен президентін белгілеп үндеу жасап жатырмыз. Алла тағала бұйыртып тұрса, Талғатқа келесі кезеңге шығуды қандай да бір бізге қарай тиімді шешім қабылданады деп ойлаймын. Ертең әлем чемпионатының 4-ші күні шаршы алаңға екі қазақстандық боксшы көтерілетін болады. Алғашқысы 63,5 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Санатали Төлтаев өзінің осы чемпионаттағы 2-ші кезеңінде маврикалық Ришарно Коллинге қарсы жекпе-жек өткізетін болады. Ал аса ауыр салмақ дәрежесінде өнер көрсететін әлем чемпионатының 2 дүркін күміс жүлдегері, Токио олимпиадасының қола жүлдегері ең тәжірибелі боксшыларымыздың бірі Қамшыбек Қоңқабаев әлем чемпионаты барысындағы өзінің алғашқы кездесуін ресейлік Алексей Дронқа қарсы өткізеді. Боксшыларымызға сәттілік тілейміз. Қолдан келгенше жігіттерді қолдайық. Қазақ боксы жасасын.